Алматы прокуратурасы мемлекетке 8 миллиард теңгенің салығын қайтарды. Құзырлы орган жүргізген тексеру барысында Қазминералс Ақтоғай жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің салық мөлшерін азайтып көрсеткені анықталған. Сондай-ақ жыл сайын Finance Limited Holding бас компаниясына дивиденд төлеп келгені белгілі болды. Салық заңнамасына сәйкес құн өсімінен түскен табыстан дивиденд және сыйақылардан 15% көлемінде салық төленуі тиіс. Алайда тексеру кезінде компания 2018-2022 жылдар аралығында 10% салық ұстап, резидент емес ретінде сыйақы төлегенін көрсеткен. Прокуратураның талабы бойынша салық органы жауапкершілігі шектеулі серіктестік қызметінде корпоратив табыс салығын есептеу мен төлеудің дұрыстығына тексеру жүргізді. Аталған фактілер расталды, нәтижесінде 8,2 миллиард теңге көлемінде қосымша салық есептелді. Салық төлеуші өз кезегінде көрсетілген сомманы мемлекет кірісіне толық көлемде төледі.